Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, жетісу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Бүгін көретіндеріңіз. Есірткіге жол жоқ. Арнайы шара барысында полицейлер 6 килограмм гашиштің жолын кесті. Ауылдастарының малын ұрлаған күдікті ұсталып, қолды болған мал иелеріне қайтарылды. Ештеңені назардан тыс қалдырмайтын құрылғы жедел басқару орталығының көмегімен 140-тан астам қылмыс әшкере болды. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Қыстың қамын жазды ойла деген нақыл бар. Осы тәмсілді басты қағидат қалған 53 жастағы талдықорғандықтың автокөлігінен 6 килограмға жуық гашиш тәркіленді. Қылмыстық жүк қызметтік иттің көмегімен анықталды. Ішілік есірткінің қайда екенін нақты көрсетті. Нашақорды құрықтау операциясына Алматы облысы есірткі бизнесіне қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері мұрындық болды. Есірткі артылған көлік Алматы Өскемен автожолы бойында тоқтатылды. Toyota Camry маркалы көліктің артқы есік қаптамаларын ашқанда есірткі болуы мүмкін деген тығыз орамалар табылып, арнайы сараптаманың көмегімен гашиш екені расталды. Полицейлердің қаралығы қалт жібермеген, жүргізуші 6 килограмм гашишті алып өтпек болған. Сондай-ақ ұсталған азаматтың қалтасынан да тәртіп сақшылары есірткі затын тәркіледі. Нашақорды ұстау куәгерлердің қатысуымен іске асырылды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші тармағына сәйкес аса ірі көлемде есірткі заттарын тасымалдау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Есірткі тақырыбын одан әрі жалғастырамыз. Есірткінің жеңіл түрін ұнататындар оны заңсыз сатып алып қана қоймай, оны өзімен бірге алып жүруге, кейде сананы улайтын өсімдікті өздерінің жеке учаскелерінде өсіруге де тырысады. Осындай кезекті заңсыз іспен айналысқан бағбан құрықталды. Тәртіп сақшылары күдіктінің ауласында ждақатылықпен баптап өсірілген 21 түп өсімдікті тәркіледі. Үй иесі 57 жастағы ер адам бұған дейін де есірткі заттарын сақтағаны және пайдаланғаны үшін жауапкершілікке тартылған. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 300-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары барысында тиісті сараптамалар тағайындалды. Жыл басынан бері Алматы облысының тәртіп сақшылары есірткінің заңсыз айналымына қатысты 464 қылмыстық құқық бұзушылықты анықтаған. Оның 364 дерегі есірткіге қатысты қылмыстық теріс қылық болса, 100 дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Облыс орталығының көшелерінде темір тұлпарлардың көбеюі салдарынан Талдықорған көшелері үлкен бір автотұраққа айналғандай. Оған көлігін қалай болса солай қоя салатын жауапсыз жүргізушілерді де қосыңыз. Полиция қызметкерлері жүргізушілерді тәртіпке шақыратын арнайы жедел алдын алу іс-шарасын өткізді. Осы мақсатта аялдауға тыйым салынады және тұруға тыйым салынады белгілері қойылған орындарда тұрақтайтын жүргізушілерді анықтау үшін 10 шақты полиция экипаждары бөлінді. Осында жүргізушілер көліктер мен жаяу жүргіншілердің қозғалысына кедергі келтіретіні және көп жағдайда жол апаттарына себеп болатыны анық. Бүгінгі шара жүргізушілердің жүргізу тәртібі мен жол үстіндегі мәдениетін жақсартуға, заңсыз автокөлік тұрақтарын жоюға оң әсер етеді. Сонымен қатар тәртіп сақшылары жергілікті рейдтерді өткізуде де осы мәселеге бейжай қарамайтын азаматтардың хабарламаларын басшылық қалады. Мақсатты жұмыс шеңберінде жол жүру ережелерін өрескел бұзудың басқа да деректері тіркелді. 3 күннің ішінде тәртіп сақшылары 281 құқық бұзушылықты анықтады. Оның ішінде тоқтау және аялдау ережелерін бұзған үшін 42, белгілер мен белгілеулердің ережелерін бұзған үшін 30, құжатсыз көлік құралдарын басқарған үшін 13, қиылыстан өту ережелерін бұзған үшін 15, қауіпсіздік белдігін пайдаланбаған үшін 22 әкімшілік хаттама рәсімделді. 15 автокөлік арнайы айып тұрағына қамалды. Көшеде жүру ережесін сақтамаған жаяу жүргіншілер де тәртіп сақшыларының назарынан тыс қалған жоқ. 44 тұлға жол жүру ережесін сақтамаған үшін айыппұл арқалады. Көлік иелері қолына түскенді қолтығына қысып ұрлай беретін жандардың әрекетінен зардап шегуде. Олар өзгенің көлігінен бағалы заттар мен қосалқы бөлшектерді ғана емес, көлікке ғана тиесілі мемлекеттік тіркеу нөмірлерінде өптеп кетуде. Қала тұрғыны полицияға телефон шалып, темір тұлпарының мемлекеттік тіркеу нөмірлерінің ұрланғанын хабарлаған. Жедел іздестіру шаралары барысында із кесушілер бейнебақылау камераларының жазбаларын зерделеп, қылмысқа қатысы бар күдіктіні жылдам анықтады. Ұсталған 28 жастағы облыс орталығы тұрғынының айтуынша ол ұрлықты не үшін және қандай мақсатта жасағанын білмейді. Өйткені қылмыс жасау барысында ол мас болған. Ол жымқырып кеткен номерлерді үйіне алып барған және полицейлер оларды үйінен тәркіледі.
Қазіргі уақытта көліктің мемлекеттік тіркеу номері заңды иесіне қайтарылды. Тергеу аяқталғанға дейін күдікті мекенжайын өзгерту туралы міндеттемемен босатылды. Тәртіп сақшылары сыртқы бейне бақылау камераларының көмегімен 140-тан астам қылмысты әшкерледі. Алматы облысында орнатылған 1200 камера секунд сайын барлық қоғамдық орындар мен дүңгіршектердегі жағдайды қалт жібермей бақылап отырады. Бүгінгі таңда Талдықорғанда 900-ге жуық бейне бақылау камерасы жұмыс істейді. Полицияның жедел басқару орталығының қызметкерлері мониторлар арқылы жалпы жағдайды бақылап отырады. Облыс орталығының барлық шағын аудандарында орнатылған бейне бақылау камералары қылмыс пен құқық бұзушылыққа қарсы күресте полицейлер үшін таптырмас көмек құралы болып отыр. Бейне бақылау инспекторларының арқасында бір тәулікте күнделікті қалада атқарылып жатқан болып жатқан әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталып, ол участкелік полиция қызметкерлеріне, жол полиция бөлімінің қызметкерлеріне рация желісі арқылы беріліп отырады. Күнделікті болып жатқан қылмыстардың ашылуына біздің инспекторлар бейне бақылау арқылы қылмыстың ашылуына үлкен көптеген септігін тигізеді. Яғни қаламыздағы бейне бақылаулардың көбеюі бұл қылмыстардың ашылуына және әкімшілік құқық бұзушылықтарға жол бермеуге өте үлкен септігін тигізеді. Сондай-ақ көп қабатты үйлердің ауласындағы тұрғындардың өз күштерімен қойылып жатқан бейне бақылауларда бізде қылмыстың ашылуына өте көп септігін тигізуде. Бейне бақылау камераларының жазбалары қылмыстардың ізін суытпай ашу үшін де сотта дәлелдеу базасы ретінде деп қолданылады. Жыл басынан бері бейне жазба негізінде 11,000-нан астам адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Биыл облыста жедел басқару орталығының қосымша 250 камерасын орнату жоспарланып отыр. Олар негізінен Текелі қаласы, Панфилов және Қарасай аудандарында орнатылмақ. Камералардың көмегімен қылмысты жедел ашудың тағы бір мысалы облыс орталығында орын алды. Полицияның кезекші бөліміне қалалық мешіттің діни қызметкері хабарласып, ыдысқа отырғызылған гүлді белгісіз біреудің үптеп кеткені туралы хабарлаған. Оқиға орнына келген жедел уәкілдер бақылау камераларының жазбаларын зерделеді. Учаскелік полиция инспекторы учаскесін жақсы меңгергенін дәлелдеп, шағын аудандардың бірінде тұратын 43 жастағы күдіктінің мекенжайын жылдам анықтады. Күдіктіден тәркіленген гүлдер мешітке қайтарылды. Күдікті әйелдің айтуынша, ол гүлдерді өте жақсы көреді екен, сондықтан құмарлығына қарсы тұра алмай, ыдысқа отырғызылған гүлдерді үптеп кеткен. Тергеу барысында әйелдің бұған дейін заңға қайшы әрекеті анықталмаған, дегенмен қылмысы үшін сот алдында жауап береді. Кербұлақ ауданының 23 жастағы тұрғыны мал ұрлығын жасады деген күдікпен қамаққа алынды. Оның 4 мәрте мал ұрлығын жасап, аудан орталығына әкеп сатқаны дәлелденді. Алматы облысының тәртіп сақшылары 6 бас ұсақ малды тәркілеп, аман-есен өз иелеріне қайтарып берді. Тамыз айының аяғында Сарбастау ауылының тұрғындары жайылымнан 1-2 ұсақ малдарының қолды болған туралы полицияға арызданған. Қылмыстарды ашуға бағытталған жедел іздестіру шаралары барысында күдіктілінген 23 жастағы ауыл тұрғыны ұсталды. Күдікті сотқа дейінгі тергеу амалдары аяқталғанға дейін Кербұлақ ауданы полициясының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Оның бұдан басқа да қылмыстарға қатысы бары тексерілуде. Күдіктінің әрекетінен жапа шеккендер ағадал малының аман-есен табылғаны үшін полицейлерге алғысын білдірді. Темір тордың аржағындағы бизнес Алматы облысының кәсіпкерлері түзеу мекемелерінде жұмыс орындарын ашуда. Бүгінгі таңда түрмелерде 25 нысан жұмыс жасауда. Осы нысандардың арқасында 350 адам жұмыспен қамтылған. Жазасын өтеушілердің айтуынша, ұсынылған жұмыс олардың мемлекет алдындағы қарыздарын жабуға мүмкіндік береді. Жыл сайын түзеу мекемелерінде ашық есік күндері өткізіледі. Бұл түрмедегілердің қандай жағдайда жазасын өтеп жатқанын және немен айналысатынын көруге тамаша мүмкіндік. Жақында аймақтың іскер кәсіпкерлерінің арқасында Ла-155-14 колониясының аумағында ет өңдеу зауыты ашылды. Мұнда шұжықтардың және ет өнімдерінің 10-ға жуық түрі шығарылады. Өз еңбегі үшін қамаудағылар ай сайын төменгі жалақы алады. Алматы облысының аумағында барлығы 25 кәсіпорын құрылған, және ол кәсіпорындарда 350-ге жуық сотталғандар еңбек етеді. Сфера деятельности осужденных, начиная от швейного производства. Мұндағы сотталғандардың негізгі қызмет саласы тігін, метал өңдеу және бетоннан бұйым жасау сындылар. Бүгінде бізге қоқыс жәшіктерімен айналысатын кәсіпкер келді. Олар тендерді ұтып алды. Енді олар заманауи қондырғыларын әкеледі. Нәтижесінде қоқыс жәшіктері дайындалады.
Түрме аумағында өзісін ашу үшін аймақтың қылмыстық атқару жүйесі департаменті кәсіпкерлерге қолдан келгенше қолдау көрсетуге дайын. Бүгінгі таңда Алматы облысында бас бостандығынан айыру орындарында 3000-нан астам адам жазасын өтеп жатыр. Олардың 70%-дан астамы түзеу жұмыстарына тартылған. Осымен кезекті бағдарламамыз өзмересіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың амандығы мен еркіндігін бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.